Үйленетін кезімізде отбасының жеті қағидасын жасадық. Сыйластық бірінші кезекте тұру керек. Үйленген күннен бастап мені сіз дейсің дедім. Бастапқыда сіз дегені құлаққа түрпіде естіліп, күлкіге көміліп қалған. 15 жылдан бері сіз деген сөз отбасымыздың татулығының тірегіне айналды. Достарымның әйелдері біреуі 5 жылдан соң, біреуі 8 жылдан соң, біреуі 10 жылдан кейін күйеулерін сіз дей бастады. Анасы әкесін сіз деп сыйлап тұрса, бала да әкесін құрметтейтін түсінді. Сенің атаның, менің атанам. Менің атанам, сенің атаның. Балдызыма ақыл айтсам, туған қарындасым айтқандай айтам. Келіншегім қайнысына ұрсса, туған інісіне ұрсқандай ұрсады. Қандай сыйлы қонақ келсе де, үйімізге ішімді кіргізбейміз. Балаларымызды мектепке дейін хан сияқты сыйлаймыз. Мектеп кезінде шәкірт сияқты тәрбиелейміз. Мектептен соң дос сияқты сырлас боламыз. Бірақ ақыл айтпаймыз. Ренжісіп қалсақ, 5 минуттан соң сөйлесеміз. Жақсы адамның ашуы шай орамал кепкенше, жаман адамның ашуы басы жерге жеткенше. Біреуіміз қылт етсек, екіншісіміз уақыт санап отырамыз. Біздің үйде ер азамат есеп бермейді. Телефон соғып, қайда жүрсің, қашан келесің деген сұрақ қойылмайды. Кейбір достарымның әйелдері телефонмен қайда жүрсің қаңғырып деп жатқан естігенде, телефоны болмаған біздің ата-бабалар не деген бақытты деп ойлаймын. Ешқашан ажыраспаймыз. Маған әйел табылады, оған күйеу табылар. Ал балаларға бөтен біреу әке-шеше бола алмайды.